Ассалаумалейкум баршаңызға. Ертең ойынға көңіл күй өте жақсы. Бірінші ойын өкінішке орай ұтылып қалғаннан кейін бір күн қайғырып, қазір балдарымен жиналып, ертең жақсы ойын көрсетуге тырысамыз, жеңіске жетуге. Жақсы ойыннан бөлек жеңіске жетуге тырысамыз. Мен айтып кеттім, ойынға дайымыз. Бұл ешқандай бізге кедергі болғанда жоқ. Және бұл футбол болғаннан кейін футболда бәрі болады. Сол үшін өкінетін ештеме жоқ. Тек қана алға. Қазақ халқымыз күтіп отқанда футбол жүрегімен ойнаса, мен ойлаймын, осы жеңістерде әлі талай қуантамыз деп қазақ елін. Көргенде енді көріп-көріп болдық қой. Енді кешегі күнмен өмір сүрмейміз, өмір жалғасып жатыр. Сол үшін осындай тағы бір қуаныш неге сыйламасқа қазақ халқына. Сол үшін бар күшімізді ертең ойынға салып қуантамыз деген ойдамыз.